Зәру заманауи шипажайы Мәртөк ауданының Қазан ауылында орналасқан. Емдік қасиеті бар жануарлар 700 гектар аумақты алып жатқан кең алаңқайда өсірілуде. Шығыс Қазақстаннан әкелінген 150 марал аз уақыт ішінде Ақтөбе табиғатына жерсініп үлгерді. Кәсіпкерліктің жаңа бағытын меңгеру үшін қожалық мамандары арнайы Өскеменге барды. Кәнігі шаруалардан марал өсірудің қыр-сырын үйренді. Қазір олар әр тұяқтың түр-түсін таниды. Зимой им тяжело будет, и будет затишье стать. Они наоборот против. Қыс мезгілінде бағу қиынға соғар деп ойладым. Жоқ, маралдар керісінше қыста суық желге қарсы жүгіреді. Ал жазда күн астында жатқанды жақсы көреді. Ең бастысы жемшөбі суы болса болғаны. Су іші барасында шомып та алады. Марал мен теңбіл бұғы өсіру мал шаруашылығының бір бағыты. Басты өнім жануардың жас мүйізі, яғни пант. Бұдан дәрі жасалады. Жүрек, қан тамыр жүйесі, бұлшық ет, тыныш жолына пайдалы. Дертке дауа мүйізді уақытылы кесіп үлгеру қажет. Сондықтан шаруашылық жұмысшылары әр жануардың жасы мен күтіміне баса назар аударады. Ал жалпы шаруашылықты оңтайлы игеру үшін осы саланың білікті маманы республикалық марал шаруашылығы палатасының төрағасы Нұрлан Тоқтаров шақырылды. Хочу, чтобы вы нам посмотрели, объяснили. Правильно срезали? Окостенение. Вот здесь первый вопрос. Көріп тұрғандарыңыздай, мына мүйіздің ұшы әлі толық қатаймаған. Сәл уақыт күткенде бұл мүйіз одан да көлемді болып өсіреді. Жалпы мүйіздің сапасы өте жақсы. Бұл жануарлардың күтімінің жақсы екенін көрсетеді. Нұрлан Тоқтаровтың сөзінше, пантымен емдеу әдісіне бұған дейін аса көңіл бөлінбепті. Кесіліп алынған мүйіздер бірден шетел асатын. Ал енді мемлекет бұл өнімді өз елімізде қолданып, пайдасын жергілікті тұрғындардың көруіне бар күшін салып отыр. Эта продукция нужна в первую очередь нашим населению. Бұл өнім алдымен біздің жергілікті тұрғындар үшін өте қажет, әсіресе экологиялық аймақтарда тұратын ауыр өнеркәсіп орындарында жұмыс жасайтындар үшін маңызды, яғни адамның денсаулығын нығайту үшін таптырмас ем. Пантымен емдеу орталығы шаруашылық орналасқан жерден 1,5 шақырым қашықтықта салынды. Жергілікті органдар Қазан ауылына жақын маңдағы фермаға 700 гектар және шипажайға тағы 1 гектар жер бөлді. Мемлекеттік бағдарлама негізінде 150 миллион теңге қарыз қаражаты берілді. Жобаның жалпы құны 450 миллион теңге. Санаторий панты лечебница рассчитана на 50 мест. Шипажай 50 орынға шақталған, үздіксіз әрі тәулік бойы жұмыс жасайды. Басты бағытымыз пантымен емдеу. Жүргізілетін емдік шаралардың барлығы пантымен тікелей байланысты. Жалпы пайдасы зор. Шипажайдың салтанатты ашылу рәсіміне облыс әкімі Бердібек Сапарбаев қатысты. Аймақ басшысы жергілікті билік дәстүрлі емес ауыл шаруашылығымен айналысатын кәсіпкерлік субъектілер үшін толық қолдау көрсетеді деп сендірді. Егеменді мемлекет болғаннан кейін біз енді ауыл шаруашылығының жан жақты түрлерін дамытуымыз керек. Сіздер білесіздер, біз соңғы кезде айтып отырмыз. Біз енді тек қана осы мынау сиыр, қой, жылқы, шошқа өсіріп қоймай, оның басқа түрлерін өсіруіміз керек. Өйткені себебі біздің табиғатымыз жануарлардың енді негізгі түрлерінің барлығын өсіруге болады. Ертең біз ойлаймыз, бұған енді қазір мына біздің ақтөбеліктер келеді, ертең мынау көрші мемлекеттерде келеді. Мүмкін біз ойлаймыз, бұл ары қарай дамиды деп. Ашылу салтанатында Нұрлан Тоқтаров ақтөбеліктерді марал өсіру саласын белсенді түрде дамытқандар үшін құттықтап, Бердібек Сапарбаевқа аталмыш жылының үздігі төсбелгісін табыс етті. Айта кеткен жөн, шипажай алғашқы келушілерін 25 маусымнан бастап қабылдайды. Пантотерапия курсының ұзақтығы 5-10 күн. Райгүлен Шыбай, Армандос Магамбетов, Ақтөбе телеарнасы.